Қазара қоғам белсенділері отандастарымызда Елорда күнімен құттықтап жатыр. Олардың қатарында солтүстік қазақстандықтар да бар. Жерлестеріміз әлем таныған Астанамен мақтанамыз дейді. Себебі көркіне көз тоймайтын бас шаһарымыз аз уақыттың ішінде бой көтерді. Көпшілікке танылды. ЮНЕСКО шешімімен әлем қаласы атағын алды. Терескейліктер Еркесілдің жағасындағы ару елордамыз жасай берсін, өркендей берсін деген тілекте. Нұрсұлтан қаласы Астана күні. Біздің еліміздің тарихи мерекесі. Қазіргі уақытта Астана жастардың қаласы. Сондықтан 2017 жылы 115 мемлекетті өз шаңырағында төріне отырғызған біздің мемлекетіміздің болашағы өте зор, өте билік деп ойлаймын. Солтүстік Қазақстан Азербайджан орталығының адында сіздерге Қазақстан Республикасының Астанасы Нұрсұлтан қаласы күнімен құттықтаймын. Сіздерге зор ден сағылық, ашық аспан тілейім. Бірлік тірлік болсын. Қазақстанымыздың күлдәні берсін.